клиникалық дағдының аталуы электрокардиография. Қажетті медициналық құралдар мен жабдықтар: ЭКГ аппараты, стерильді мақта, стерильді қолғап, тоқ өткізгіш гель. Дағдының орындалу алгоритмі: бірінші, тексеру мақсатын анасына түсіндіреміз, науқаспен сенімді қарым-қатынас орнатамыз, науқасқа ем-шараның жүргізу мақсаты және жолын толығымен түсіндіреміз. Науқас туралы мәліметті толық сұрап, компьютерге енгіздіреміз. Науқасты кушеткаға шалқасына жатқызамыз. Белге дейін және балтырларын киімінен босатамыз. Зерттеуді дем алғаннан кейін 10-15 минуттан соң, тамақтанғаннан кейін 2 сағаттан кейін бастаймыз. Электродтардың тері жабындыларымен байланысын жақсарту үшін теріге тоқ өткізгіш гелді жағамыз. Оң қолға қызыл электродты, сол қолға сары электродты, сол аяққа жасыл электродты, оң аяққа қара электродты саламыз. Сосын кеуде тұсына груша қоюды бастаймыз. Бірінші, төртінші қабырға аралыққа, оң жаққа бірінші грушаны қоямыз. Төстің сол жағына қарама қарсы төртінші қабырға аралыққа екінші грушаны қоямыз. Төртінші қабырға үстіне үшінші груша қойылады. Орта бұғана сызығымен бесінші қабырға аралыққа төртінші грушаны қоямыз. Бесінші қабырға аралыққа алдыңғы қолтық сызығына бесінші грушаны қоямыз. Бесінші қабырға аралыққа ортаңғы қабырға аралық сызығы бойынша алтыншы грушаны қоямыз. Науқасқа еркін бос жатуын сұраймыз. Ең алдымен жазу жылдамдығын орнатамыз. Ол 50 мм секундына. Калибрі 10 мм секундына. Жазардың алдында мониторинг өткіземіз. Тіркемедегі жазуды тексереміз. ЭКГ-дағы QRS тізшелерінің жазуын кем дегенде 4-тен аламыз. ЭКГ жазып болғаннан кейін ЭКГ пленкасын шығарамыз. ЭКГ пленкасы толық шыққаннан кейін науқастағы электродтарды аламыз. Науқасқа ЭКГ жасап болғанымызды айтып, тұра беруін өтінеміз. ЭКГ
қорытындысын дәрігерге бару айтамыз.